Шымкентте табиғи газдан 5 адам зардап шегіп, оның екеуі көз жұмды. Оқыс оқиғаның алғашқысы 3 қаңтар күні кешкі сағат 23:55-те қаладағы Дәулеткерей көшесіндегі жеке үйлердің бірінде болды. Газ құрылғыларын талапқа сай қолданбаудың нәтижесінде 33 жастағы келіншек мертікті. Оны құтқармақ болып бөлме ішіне енген інісі аман, ауруханада емделіп жатыр. Ал жазатайым оқиғаның тағы бір құрбаны 1990 жылғы бойжеткен. Қайғылы оқиға Шымкенттегі Есірке Батыр көшесіндегі үйлердің бірінде тіркелді. Мамандардың мәліметінше өткен жылы иіс тиіп уланғандар бойынша 15 оқиға тіркеліп, 10 адам зардап шеккен. 16 тұрғын табиғи газ салдарынан қайтыс болды. Сондай-ақ осы күндері 2 өрт оқиғасы орын алып, қызыл жалын 67 жастағы зейнеткердің өмірін қиып кетті. Бұдан бөлек мереке күндері пиротехникалық жарылғыш заттардан зардап шеккендер де аз болмаған. 5 күнде 28 адам жарақат алған, оның 24-і жас жеткіншектер. Бізді қатты алаңдатып отырғаны бұл газ салдарынан және иісті газ салдарынан уланудың оқиғаларының былтыр и биыл жыл басталғалы көбейіп келе жатқаны. Барлық жерде көріп отырғаныңыз, міне анализ жасап айтатын болсам, барлығы да жаңадан салынған 2000 жылдан бері қарай салынған мөлтек аудандарда орын алып отыр.